Менин эсим Абдукаримов Байдулет Үсенұлы. Мен номер 32-ші мектеп гимназияның тарих пәні мұғалімі. Бүгінгі тақырыбымыз 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс. Тақырыпқа кіріспес бұрын біз бірінші ұлт азаттық көтерілістің не екенін нақты біліп алайық. Ұлт азаттық көтерілісі деп өз аты айтып тұрғандай, кез келген бір ұлттың империалистерге немесе отаршылдарға қарсы өзінің азаттық күресі. Біздің қазақ тарихымызда 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілісінен де бұрын одан да ірі көтерілістер көп болған. Оны сіздер жақсы білесіздер. Атап айтатын болсақ, Сырым Датұлы, Кенесары Қасымұлы, Исатай мен Махамбеттің көтерілісі, Жанқожа Нұрмұхамедұлы мен Есет Көтібарұлы көтерілісі. Әрине, бұлар ең ірілері. Алайда соның ішіндегі бүгін біз 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілісті айтатын боламыз. Сонымен, бұл көтеріліс қалай басталды? Бұның мақсаты қандай болды? Және өз мақсатына жете алды ма? Деген сұрақтар туындайды. Иә, 1916 жылғы көтеріліс бір себептен, бір уақытта, тез арада табан астынан басталып кеткен жоқ. Оның басталуына, түрткі болуына көп факторлар әсер етті. Ол бір күндік, бір жылдық, 5 жылдық, 10 жылдық емес, ұзақ жылдық Ресей империясының отарлау саясатының салдары болды. Ендеше осыны жіктеп қарастырайық. Бірінші себебі Ресей империализмі, яғни Ресей патша үкіметінің отаршылдық саясаты. Халықты әбден езгіге түсіріп, бірнеше ғасыр бойы қазақ жерін, қазақ елін отарлады. Әрине, отаршылдар не істейді? Отаршылдар өздерінің саясатын жүргізеді. Өзінің қоластындағы елдерге, отар елдерге барынша қысым көрсетті. Я, біздің халықтың жағдайы өте қиын болды. Атап айтатын болсақ, қазақтар ең өзіне қымбат ата-бабасынан қалып келе жатқан жерінен айырылды. Бұл ғасырдан ғасырға жалғасып келе жатқан ата-баба дәстүрінің бұзылуын алып келді. Яғни көшпелі мал шаруашылығының көлемінің азаюын алып келді. Дәл осындай себеппен алдыңғы өткен көтерілістің көпсі осы жер мәселесі жер дауынан да туындаған еді. Жерді айттық. Одан тағы да бір себеп бұл Ресейдің орталық батыс бөлігінен Қазақстан жеріне басқа орыс шаруаларының, орыс украин, казак шаруаларының көшіп келуі. Бұл да жергілікті қазақ халқы мен көшіп келушілердің арасындағы қарама қайшылықты туғызды. Әрине, ұзақ жылдар бойы қазақтар төзіп келді. Біз қазақ елі оған төзіп келдік. Қиыншылықтар болды. Осының салдарынан жылдан жылға жағдай қиындай берді. Көтерілістің басталуына түрткі болған тағы да бір себеп бұл қазақ даласында қазақ халқының өзінің құқықтарының шектелуі. Әрине, қазақтар ол кезде бары жоғы өзін-өзін басқарудан айырылып, хандық биліктен айырылып, одан қалса енді болыс пен ауыл старшындық дәрежеге ғана көтеріле алды. Бұл да қазақ халқының іштей бір ашу ызасын туғызды. Сонымен жерінен айырылған қазақ халқын 1916 жылы үлкен жағдай туындады. Сіздер білесіздер, 1914 жылы Ресей бірінші дүниежүзілік соғысқа араласқан болатын. Ал Қазақстан Ресей империясының құрамында. Әрине, Ресей дүниежүзілік соғысқа араласқандықтан Қазақстан да осы соғысқа тікелей араласты деуге болады. Қазақ даласынан онсыз да қиналып отырған қазақтар енді соғыс алым салығын төлеуге мәжбүр болды. Бұрындары да салық аз емес еді. Соғыстың қиыншылығына ұзаққа созылғандығына қарағанда енді алым салық 3-4 есе көбейе түсті. Бұл онсыз да ұзақ жылдар бойы жапа шегіп келе жатқан қазақ халқының әбден бір ызасын туғызды. Жұмыстың жоқтығы. Онымен қоса жергілікті феодалдардың қарапайым қазақ халқын езгіге ұшыратуы қазақ халқының әбден титығына тиіп бітті. Сонымен 1916 жылы 25 маусымда патша жарлығы шығады. Ол жарлық бойынша Түркістан және Дала өлкесінен шамамен 500 мыңға жуық 19 жас пен 43 жас аралығындағы ер азаматтарды майданға тыл жұмысына алып кету керек болды. Бұл бұрын соңды болмаған қазақ халқының ашу ызасын туғызды. Әсіресе Қазақстанның екі үлкен облысында бас көтерулер болып өтті. Оның алғашқысы Торғай болса, одан кейінгі ірі ол Жетісу өлкесі болды. Әрине, басқа да өңірлерде
толкулар мен карсыластык болду. Бирок алайда осы эки үлкен облуста өтө катты үлкен карсыластык басталды. Я, согуштун болганы эч кимге де тийимсиз. Осы жағдай 1916 жылы ұлт-азаттық көтеріліс басталайын деп жатқан кезде қазақ зиялылары екі топқа бөлінуге мәжбүр болды. Оның бірінші тобы либерал-демократ топтары болды. Оның ішіне Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы және Міржақып Дулатұлы кірді. Олардың айтуы бойынша, бұл соғыс қазаққа еш жақсылық алып келмейді. Онсыз да жағдайы қиын қазақ халқының көтеріліске шығып, қан төгісетін болса, қырғынға алып келетінін білді. Оның үстіне Ресейдің мұздай қаруланған тұрақты әскеріне қарапайым қолында жартылай қаруы бар, жартылай қаруы жоқ қазақ халқының шамасы келмейтінін олар жақсы түсінді. Сондықтан да олар мейлінше соғыспауға, мейлінше бейбіт жолмен шешуге шақырды. Алайда бұл көтерілістің алдында революцияшыл топ зиялы өкілдері де болды. Оның құрамында Тұрар Рысқұлов, Тоқаш Бокин, Бекболат Әшекеев, Ұзақ Саурықов және тағы басқалар болды. Олар қолдарымызға қару алып, барлығымыз бірігіп, Ресейдің патшаның жарлығына қарсы шығуға үндеді. Осылайша қазақ даласында зиялы қауымның өзі бір ортақ шешімге келе алмады. Жағдай не болды? Жағдай тым күрделі болды. Торғай облысында көтеріліс бұрқ ете қалып, оның қолбасшысы болып Әли би Жангелдин, Амангелді Иманов, Әбдіғаппар Жанбосынұлы бастап барған болатын. Бұл жерде Торғай облысында Әбдіғаппар Жанбосынұлын хан көтерді ақ киізге орап. Ол барлық қолбасшылардың, барлық көтерілісшілердің ханы болып та есептелінді. Және сол кездің Торғайдың әскердің сардары болып Амангелді Иманов сайланды. Ал сол кезде Торғайға бүкіл арқаға аты шыққан Кейкі батыр мергендер тобын басқаратын болды. Торғай облысындағы көтеріліс өте ауқымды жағдай алды. Тіпті Ақмола облысындағы басталған көтерілісшілер кейінірек Торғай облысындағы көтеріліске келіп қосылды. Осылайша Торғай облысындағы көтеріліс басталып кетті. Ол өзінің тұрақтылығымен, өзінің нақты жоспарымен белгілі болды. Ол жерде Амангелді Иманов әскерлерді мыңдыққа, жүздікке, ондыққа бөліп отырды. Осылайша көтерілістің шарықтау шегінде Торғай облысындағы көтерілісшілердің саны 50 мыңға жетті. Жетісу өңірінде қарап қалған жоқ. Жетісу өңірінде де ірі көтеріліс ошағы болды. Ол жердегі қолбасшылары Тоқаш Бокин, Ұзақ Саурықов, Бекболат Әшекеев және тағы басқалар болды. Жетісу өңірінде өмір сүріп жатқан барлық орыс қазақ шаруалары қолдарына қару алып соғысқа дайын болды. Бұл жерде айта кететін нәрсе, Жетісуда неге соншалықты ірі көтеріліс болды деген сұрақ туындайды. Оған тағы да бір фактор әсер еткен болатын. Сол кезде жаңа сайланған Түркістан генерал-губернаторы Куропаткиннің жасырын бұйрығы болатын. Ол қандай бұйрық деген сұрақ. Куропаткиннің бұйрығы бойынша тыл жұмысына Буратана халықтардың ішінде, яғни полиция қызметін, дін қызметкерлері, шенеуніктің балалары тыл жұмысына алынбайтын болды. Тіпті жағдай мынаға дейін жетті. Шенеуніктің балалары өздерінің балаларын соғысқа тыл жұмысына жібермес үшін 30 жастағы баласының жасын 60 жаста деп көрсетті. 40 жастағы баласының жасын 60 деп көрсетті. Ол кезде қазақтардың туу туралы куәлік жеке құжаттары болмағандығын пайдаланып, шенеуніктер өз балаларын осылай соғыстан алып қалып жатты. Ал тақыр кедей, түгі жоқ, дымы жоқ қарапайым халықтың балаларын тыл жұмысына аямай жіберіп жатты. Ең сорақысы 60 жастағы үлкен қари адамдарды жасы 35-40 деп жазып, оларды да тыл жұмысына жіберіп жатты. Бұл Жетісу өлкесіндегі бұрын соңды болмаған қатты ашу ызасына тиді халқының. Үстіп көтеріліс шарпып кетті. Сонымен бұл соғыстың салдары не болды? Әрине, бұл көтеріліс ұзаққа да бармады. 1917 жылға қарай бұл көтеріліс бірте-бірте сейіле бастады. Неге? Бұның бірнеше себептері бар. Біріншіден, қазақ халқының әскери күші толыққанды Ресей империясының сарбаздарына тең келмеді. Себебі Ресей империясының сарбаздары тұрақты әскер болатын, мұздай қаруланған. Оларда соңғы үлгідегі қару, пулемет, оқ-дәрілер болды. Ал қазақ халқының көтеріліске шыққанда қарулары қылыш, кетпен, найза, мылтық, бірен-саран мылтық
осындай жағдайда болды. Әрине, бұл өте тең емес күш. Бірақ соған қарамастан қазақ халқы өзінің мүддесін қорғау мақсатында, өзінің жерін қорғау мақсатында жиналып қалған қаншама шешілмеген мәселелер үшін, өзінің жерін, отанын қорғау үшін осындай жағдайға баруға тура келді. Бұл жерде айта кететін дүние, зиялы қауымдардың, революцияшыл топтардың немесе либерал демократтардың екеуінің де айтқаны да дұрыс. Қан төгілді, иә, көп қазақтар шығынға ұшырады. Алайда қазақтар өздерінің болмысын, нағыз мінезін жай ғана қарап отыра алмайтын, әділетсіздікке жай қарап отыра алмайтын көрсете білді. Алайда көтерілістің бұл тағы да бір себебі, жеңілуінің тағы да басылуының себебі бір орталықтан басқарудың болмауы. Торғай облысындағы көтерілістің өз алдына жеке болуы, Жетісудағы көтерілістің өз алдына жеке болуы осы көтерілістің тез арада бәсеңдеуіне тура келді, жеңілуіне себепкер болды. Сонымен қатар тағы да бір айта кететін жағдай бұл көтеріліс стихиялы түрде болды. Стихиялы дегеніміз тез арада ұйымдастырусыз, нақты бір жоспарсыз, тез арада реакцияшыл революция болды. Дегенмен де қазақ даласында нағыз батырлар бар екен, елін сүйетін, жерін сүйетін азаматтардың бар екені осы тарихтан бізге белгілі. 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс бұл қазақтың бірінші және соңғы көтерілісі болған жоқ. Империалист елдер, отаршыл елдердің бұл отары елдерге жасап отқан саясаты өте әділетсіз, қаны пезерлікпен жасалған дүние. Мысалы, дүниежүзілік елдердің тарихымен салыстыратын болсақ, тек қазақ халқы мұндай зардапты шеккен жоқ. Отаршыл елдердің, көп елдердің басынан дәл осындай қазақ халқының басындағыдай қиын ауыр жағдайларда өтіп жатты. Атап айтатын болсақ, Ұлыбританияның дүниежүзінің тең жартысын отарлауы, француздардың дүниежүзінің тең жартысын отарлауы. Олар отаршыл елдердің жалпы саясаты бір-біріне өте ұқсайды. Олардың негізгі мақсаты отар елдерді барынша өздерінің империясына қосып алғанымен қоса, ол жердің қазба байлықтарын толығымен игеру болатын. Дәл сол сияқты 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс жайдан жай бірден бір көтеріліс болған жоқ, бірден басталып кеткен жоқ. Оның себептерінің барлығы түбінде жатыр. Қазақ даласында жатқан қаншама байдалы қазба байлықтың барлығы патша үкіметі кезінде талан-таржыға түсті. Шетел капиталдары келді, яғни ағылшындар. Одан қоса қалса орыс, яғни патша үкіметінің шенеуніктері Қазақстанға келіп, біздің қазақ жеріндегі қазба байлықтарды игере бастады. Ол жерде әрине игергендіктен көп жағдайда негізгі үлкен жұмыстарға, яғни көп ақы төленетін таза жұмыстардың барлығында шетел азаматтары қызмет етті. Сол кездің өзінде. Ал жерінен айырылған, ата-бабасынан қалған жерінен айырылған қазақтар, мал күнкөрісі мал болған қазақтар енді жерінен айырылып айналысатын шаруасы да қалмады. Олар жағдайының қиындығына қиындап кеткен соншалықты жергілікті көпестерге, фабрика, цех иелеріне жалданып жұмыс істеуге мәжбүр болды. Әрине, ол мануфактура иелері жергілікті халыққа кем өте-өте аз көлемде ақша төлеп, жыплаш айтқанда жартылай құлдық жағдайда ұстады. Не толыққанда өзінің отбасын асырауға жетпейді, не толыққанда ол жұмыстан тастап та кете алмайды. Сондықтан да қазақ жағдайының, қазақтың сол кездегі жағдайы осындай қиын жағдайда болды. Ал енді жаңа шетелдік империалистерге оралатын болсақ, иә, тек Ресей империясы ғана емес, сол заманда дүниежүзінің бірнеше алпауыт елдері дүниежүзінің басқа елдерін барлығын отарлаған болады. Мысалы, француздар мен ұлыбританықтар Африканы бөлісті, Азияға бөліске түскен қаншама елдер тоже Ұлыбритания мен Францияға, Португалияға, Испанияға тәуелді елдер болды. Қуанышымызға орай, тәуелсіздікке қол жеткізгелі біз өзіміздің тарихымызды жіті зерттеп, оқып, біліп, сол замандарда өзіміздің толыққанда зерттеп біле алмаған тарихи дүниелерімізді қайтадан жаңғыртып жатырмыз. Тарихты біз неге оқимыз? Себебі былай дейді: өткенді білмей, болашаққа жол жоқ. Дәл сол секілді, тәуелсіздігімізді алдық, еліміз аман, жұртымыз тыныш. Енді бізде бір ғана мақсат бар. Осы ата-бабамыздан қалған жерді, қан мен терінің арқасында келген жерді сақтап, оны ары қарай дамытып, ұрпақтарға қалдыру.
Thank you.